Жылу беру маусымына бір ай уақыт қалды. Жаз бойы құбыр жүйелер жаңғыртылып, жөндеу жұмыстары толықтай аяқталды. Журналистермен өткен брифингте құзырлы мекеме басшылары осылай деді. Қызылорда жылу электр орталығының басшылығы жылу беру маусымына 99% дайын екендіктерін мәлімдеді. Бүгінде орталықтың екі бу қазандығы, трансформаторлар және 9 шақырым жылу жүйесі жаңғыртылды. Бұл жұмыстар кәсіпорынның қаражаты есебінен жүргізілді. Ал облыстық бюджеттен орталықтың жұмысын жарғылық капиталын ұлғайтуға 299 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар Беркөл кентіндегі қазандық биыл газға ауыстырылады. Қала бойынша 696 көпқабатты үй бар, тұрғын үйлерге берілетін жылу құбырлары жүйелер тексеруден өткізілген. Ал жылудың пәтерге дейін көтерілуіне тұрғындар мен пәтер иелері кооперативтері жауап беруі тиіс деді құзырлы мекеме басшылары. Сонымен қатар аймақта көмірден де еш тапшылық жоқ. Бүгінде 31 көмір қабылдау бекетінде қатты отын бар. Бағасы 13-16 мың теңге аралығында. Тағы бір айта кететіні, жылу төлемақысында өзгеріс жоқ, қайта былтырғы жылғыдан 1,8% төмендеген. Әлеуметтік сала нысандарын алдағы жылу маусымына дайындық бекітілген іс-шараға сәйкес жүргізілуде. Оның ішінде қысқаша айтып өтсем, Қызылорда жылу электр орталығы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны 99%, Қызылорда электр тарату тораптарының компаниясы акционерлік қоғамы 95%, Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы және Қызылорда су жүйесі мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны 100%-ға орындалды. Беркөл кентіндегі қазандықта табиғи газға ауыстыруға 183 миллион теңге қаржы бөлініп, қазіргі таңда құрылыс жұмыстары кестеге сәйкес жүргізілуде. Кәсіпорын қоймасында 10 күндік нормативтік авариялық қор ретінде 4600 тонна мазут жеткізілген. Оның ішінде жылу электр орталығында 3600 тонна, оңтүстік қазандықта 643 тонна, Беркөл қазандығымен және АБМК-да 95 тонна, Қазалы теміржол жылуда 288 тонна жасақталып отыр.